Құрметті аналар, апайлар, қыздар, бүгінгі ерекше күні сіздерге шын жүректен алғысымызды білдіреміз. Өмірлеріңіз қуаныш пен бақытқа толы болсын. Аяулы аналар, сіздер біздің қорғанышымыз, шексіз махаббат пен мейірім көзісіздер. Көздеріңіз әрдайым қуаныштан жайнап, жүректеріңіз шаттыққа толсын. Серікова Ақмарал Балжанқызы, гимназия ұстаздары, сіздердің даналықтарыңыз бен төзімділіктеріңізге шын жүректен рахмет. Еңбектеріңіздің жемісін көріп, шәкірттеріңіздің алғысына бөлене беріңіздер. Ардақты сыныптас қыздар, сіздер біздің сыныбымыздың көркі, қолдауымыз және қуанышымызда. Әр күніңіз бақыт пен жетістіктерге толы болсын. Осы тамаша көктем күні сіздерге тек қуаныш және жылылық сыйласын. Әрдайым көркем, бақытты және мейірімді болыңыздар. Сіздерге шын жүректен қуаныш, армандарыңыздың орындалуын және көтеріңкі көңіл күй тілейміз. Өмірлеріңіз көктемдей шуақты болсын. Сіздер біздің мақтанышымыз, тірегіміз және шабыт көзісіздер. Әр күніңіз шуаққа, махаббатқа және қуанышқа толы болсын.